еске салайық елдегі суық тасқыннан зардап шеккен өңірлерге қырғызстан президенті садыр жапаровтың тапсырмасымен 270 тоннадан астам гуманитарлық көмек жөнелтілген ол негізінен азық түлік киім кешек төсек жабдықтары секілді төтенше жағдайға қажетті заттар гуманитарлық көмекті тиеген жүк көліктерінің керуені бүгін таңғы сағат 4-те қазақстанға жол тартқан қырғызстан үкіметі бұл үшін 40 миллион сом қаражат бөлген